ветеринариялық қызмет үш мемлекеттік қызмет көрсетеді ветеринария басқармасы қызметі бір түрін көрсетеді ол ветеринария саласындағы қызметпен айналысу үшін лицензия беру қызметі бұл қызмет толығымен автоматтырылған е лицензия мемлекеттік директі базасы ақпараттық жүйесі арқылы көрсетеді 2020 жылы мұндай қызмет көрсетілген жоқ ең көп сұранысқа ие ветеринарик анықтама беру және ветеринарик пасыр беру мемлекеттік қызметтерін жеке және заңды тұрғалары аудан мен петропавл қаласының ветеринариялық станциялар көрсетеді 22 жылы басқарудың бірыңғай автоматтанырған жүйесі және ауыл шаруашылығы жануарлардың бірденлеу ақпараттық жүйелері арқылы барлығы 48 015 мемлекеттік қызмет көрсетеді ветеринариялық анықтама беру бойынша қырық мемлекеттік қызмет көрсетілді ветеринария паспорт беру бойынша жеті мың жеті мемлекеттік қызмет көрсетілді мемлекеттік қызметтерді электрондық форматқа алудың артықшылығы уақыт аз кетеді мемлекеттік органдар бар құжаттарды ұсыну қажет емес мемлекеттік көрсетілген қызметтерді интернет желісі арқылы ыңғайлы уақытта кез келген жерде алуға болады сондай ақ мемлекеттік қызметті көрсету барысы және сыбайлас жемқорлық тәуекелін азайту туралы ақпарат алуға болады мемлекеттік қызмет мұндай барысым тәртіппен көрсетіледі Арыс иесін қабылдау күні мен уақытын белгіленген ол бұл жөнінде электрондық түрде хабарлама алады бүгінгі күні ветеринариялық анықтама беру ветеринариялық паспорт беру мемлекеттік қызметтің электронды үкімет порталы арқылы көрсету мүмкін емес Басқаруды бірыңғай автоматталған жүйесі және ауыл шаруашылығы жануарлардын бірденелендіру ақпараттық жүйелері басқа ақпаратпен жүйелермен біктірілмеген. бұдан басқа ветеринарилық паспорт немесе ветеринар анықтама беру кезінде ветеринар маманы жануларды немесе жанулардан алынатын шикізат тексеру қажет 2022 мың жыл жылы басқарма мен ветеринария станциялары ветеринария саласындағы мемлекеттік қызмет көрсету сапасын арттыру мәселелері бойынша ай сайын фейсбук әлеуметтік желісінде тікелей эфир арқылы түсіндіру жұмыстарын және кеңес беру күнін өткізеді аудандық және қалалық ветеринария станциялар ресми интернет ресурстарында фейсбук инстаграмда халық арасында ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жандандыру үшін мемлекеттік қызметтер көрсету және ішкі бақылау жөнінде өзекті ақпарат орналастырып тұрады мүмкіндігі шектеулі азаматтардың кіруін қамтамасыз ету үшін басқарма ғимараты көтергіш платформамен және шығару түймесімен жабдықталған басқарма адамдар жүгінген кезде мамандар ветеринария саласында мемлекеттік қызмет көрсету процесін туралы кеңес береді және түсіндіру жұмыстарын жүргізеді солтүстік қазақстан облысының әкімдігін ветеринария басқармасы басшысының 2025 жылғы 21 бірінші желтоқсандағы жүз бұйрығымен бекітілген бақылау үш шаралар жоспарын сәйкес ішкі бақылау қызметі 22 жылы ветеринариялық станцияларда қазақстан республикасының мемлекеттік қызметтер көрсету саласындағы заңнамасын сақтау тұрғасын 14 бақылау іс шарасын өткізеді бақылау іс шараның қортысы бойынша 35 бес бұзушылық анықталды оның бір бөлігі тексеру барысында жойылды ведомстволық бағанысты ұйымдардың 37 маманы тәртіптік жауаптылыққа тартылды қырық тоғыз ұсыным әзірленді қырық орындалды есепті кезінде көрсетілетін қызметтер берушілердің немесе лазымды адамдардың қызметін шағым түскен жоқ биыл ветеринария басқармасы ветеринариялық іс шаралар жоспарын ветеринария, ветеринария станцияларға мәлімдеді вакциналар толып көлімде алынып аудандарға бөлініп берілді алтыншы ақпаннан бастап ветеринариялық емдеу шаралары басталды ветеринариялық іс шаралар ең алдымен өткен жылы ауру ошақтарын тіркелген су басу қауіпті бар елді мекендерде сондай ақ ресей федерациясымен шекаралас елді мекенде жүргізеді бүгінгі күні зерттеу үшін алты мыңға жоқ қан сынамасы алынды сондай ақ ауысуға қарсы бес мың жоқ мал басына вакцина егілді ветеринария қызмет ең басты міндеті аса қауіпті мал ауруларының пайда болуына жол бермеу ол үшін ветеринария профилактика іс шаралар жүргізу және облыс аумағында аса қауіпті аурулардың әкелуіне жол бермеу эпизотика жағдайлары тұрақтануан сақтау жануарлар мен құстардың жоқпалы аурулардың тіркелу жағдайларын азайту қауіпсіз мал шаруашылығы өнімінің өндірісін қамтамасыз ету қажет